Assalamualaikum, kadirli ağayın. Mina menin kolumdağı köne dombıra ataktı küyşi Qazanqaptıñ şakirti Kelbet Tileulin aksakalın dombırası. Kelbet 5-6 jasından bastap dombıraga äwes bolıp, kumartıp, osı Qazanqaptıñ küylerin tıñdap jürgen kezinde 14-15 jasına kelgen kezinde şeşektin iki köz birdey ağıp ketet. Sodan äkesine kolka salıp, mağan dombıra jasatıp berşi dep, sodan Әміржан деген шеберге 20 қойын беріп, осымна менің қолымдағы домбыраны жасатып берген екен. Содан өмірге қайта қауышқандай болып Келбет ақсақал ел аралап күй тартып, ол аз болғандай отбасын құрып, 8 баласын осы қара домбырамен асырап ел қатарына қосады. Міне, қазақтың қара домбырасы әрбір пернесі біздерге не бір тарих қойнауынан келе жатырған не бір тарих беттерін паш етеді. Сонау ақсақ құлан жошқаннан бастап қос мүйізді ескендір, наридірген сияқты, боз айғыр сияқты не бір күйлерін алып қарасаңыздар, сонау тарихтың қойнауына кетіп қаласыз. Ал енді осы домбыра күнімен бүкіл барша халқымды құттықтағым келіп отыр. Әсіресе өздерімнің жерлестерім Ақтөбе өңірінде біздің әкешеміз әсіресе атамыз бен әкеміз туып өскен Қараптақ өңірінде мен шын жүректен құттықтағым келіп отыр. Яғни біздің балдарымыз мынау даңғаза эстрада әндерімен емес, кішкентайынан бастап домбыраның қос жегімен тәрбиеленіп, қос жегін тыңдап өссе ертең ұлы азамат болатыны сөзсіз. Сондықтан да барша халықты, елімізді, жерлестерімізді мемлекет ұлықтаған домбыра күнімен құттықтағым келіп отыр. Домбыра күні баршамызға құтты болсын.